Номері 5-ші дәрісіміздің тақырыбы шеттілдік білім берудің ұйымдастырушылық негізі, білім бағдарламаларының типтері, оқытудың кредиттік формасы бойынша білім беру бағдарламасы. Тақырыптың негізгі жоспары шеттілдік білім берудің ұйымдастырушылық негізі, білім бағдарламаларының типтері, оқытудың кредиттік формасы бойынша білім беру бағдарламасы. Жоғары кәсіби білім берудің қазіргі даму сатысының ерекшеліктері үздіксіз білім берудің жүйесін құруға, ойлаудың ғылыми стилінің қалыптасуына, болашақ мамандарды мобильді ақпараттық білім қорымен байытуға бағытталған жаңа білім беру парадигмасының практикалық жақтан жүзеге асырылуына байланысты болып отыр. Жоғары кәсіби білім берудің қазіргі заманғы мемлекеттік білім беру стандарттарына пәндердің интеграциялану мәселесіне орасан зор мән беріледі. Осы орайда сәйкес дидактикалық үрдісті үлгілеудің теориялық және практикалық негіздері туралы мәселе көтеріледі. Білім беру бағдарламасының басты мақсаты бәсекеге тәжірибелік дағдылар мен көшбасшылық қасиеттері бар жоғары білікті кадрларды дайындау, оқу процесіне білім берудің инновациялық технологияларын енгізу және білім беру саласында бәсекеге қабілетті мамандар даярлау. Білім берудің қағидалары негізгі білім мен ғылым қағидалары негізінде жасалып, студенттердің академиялық ұтқырлығына қол жеткізуге және олардың еңбек нарығында табысты бейімделуіне бағытталған. Қазақстандағы жоғары білімнің стратегиялық міндеттері ұлттық білім беру жүйесіндегі жетістіктерді сақтай отырып, оны әлемдік білім берудің ең озық үлгісімен сәйкестендіруге негізделеді. Еліміздегі білім беру жүйесі үлкен екі маңызды процесті жаһандандыруға бағытталған. Ұлттық білім беруді жаңа арнаға салу және әлемдік білім кеңістігімен ықпалдасу. Бүгінде Америка мен Батыс Еуропаның көптеген елдерінде кредиттік оқыту жүйесі қолданылады. Осы кредиттік оқытудың ережелері қарасында да жетілдіріліп келеді. Балам процесіне сәйкес жоғары және жоғары оқу орнынан кейінгі кәсіби білімнің мынандай сатылары енгізілген. Бакалавриат 4 жыл, магистратура 2 жыл, докторлық бағдарлама 2 немесе 3 жыл. Кредиттік технология көшу студенттің дәстүрлі бағасы мен аудиториялық және аудиториядан тыс жұмыстарының орнына сынақ бірліктері жүйесін енгізуді көздейді. Сынақ бірліктерінің жүйесі шеберлік пен іскерлікті бағалаудың шартты бірліктерін нақтылауға мүмкіндік беретін механизм болып табылады. Кредиттік оқыту жүйесінде оқу ісінің еңбекті қажет ету талаптары оқытылатын материалдың мөлшері бойынша жүзеге асады және ол несие арқылы көрініс береді. Мұндай жағдайда әрбір пән мөлшері ерікті түрде анықталады, ал пәннің несиелік бірлік есебі мемлекеттік жалпыға міндетті стандарт негізінде және осыған сәйкес типтік оқу жоспары бойынша жүзеге асады. Оқу жылы қалыптасқан тәртіп бойынша 30 аптадан тұрады. Оқу орнын академиялық кезеңдерге бөлу, практика мен демалыс мерзімінің ұзақтығын анықтау құқығы жоғары оқу орнының өзіне берілген. Күндізгі оқу формасы бойынша студенттердің демалысы жылына 2 реттен кем болмайды, әрі қысқармайды. Оқу жылының басы қалыптасқан дәстүр бойынша 1-ші қыркүйек, ал академиялық кезең семестр болып табылады. Қазіргі жағдайда ғылымның, техника мен экономиканың дамуы кез келген елдің қоғамның тұрақты өсуін қамтамасыз етудегі негізгі факторлардың бірі білім берудің тиімді жүйесі болып табылады. Барлық қызмет саласындағы қарқынды өзгерістер күрделі процестерді іске асыруға қабілетті инновациялық түрде ойлайтын білікті және құзыретті мамандарды даярлауда жаңа продуктивті тәсілдерді талап етеді. Осыған байланысты қазіргі кездегі білім берудің міндетті күтпеген жағдайларда тез әрі білімді шешім қабылдайтын, өз ісін жетік білетін және әр істе белсенді шығармашылық жасауға қабілетті кәсіби білігі жоғары мамандарды даярлау болып отыр.
Қазіргі кезде біздің елімізде жалпы білім беретін мекемелерде оқытудың сапасын көтеруге зор көңіл бөлінуде. Осыған орай білім берудің даму бағыты мен тенденцияларын қамтитын көптеген педагогикалық технология қолданылып жүргендігі мәлім. Соның бірі оқытудың модульдік технологиясы. Технологияның түп нұсқасы модульдік сипаттама. Яғни модуль дегеніміз қандай да бір жүйелік ұйымның анықталатын бір шама дербес бөлігі. Модульдік технология дегеніміз оқулықтағы әрбір компонентті бір жүйенің бөлшектері ретінде қарастырылады және оқулық қызметтерін жүзеге асыруға тиіс. Модульдік оқыту технологиясы өздігінен білім жетілдіруді жүзеге асыратын және де тек жұмыс қарқын реттейтін ғана емес, сонымен қатар оқу материалдарының мазмұнын да реттейтін жекелей саралап оқытудың бір бағыты болып табылады. Модульдік технология студент өз бетімен толық және ішінара мақсатты дараланған бағдарлама бойынша оқып үйренетін білім беру процесін түрлендіреді. Бұл технологияның басты ерекшелігі оқытудың негізгі оқу модулі. Студенттердің өздік әрекет жасауының дамуына, оқу материалының жеке тұлға қабілетін ескере отырып, меңгеруге байланысты жұмыс жасау іскерлігін дамытуға жәрдемдесу. Оқытушы мен студенттің әрекет жүйесі модульдік бағдарламаны құрастырғанда бірізді әрекет жасауында болады. Мазмұнды саралау және студентке көмегі мен мөлшерлеу, сонымен қатар оқу іс-әрекетін әртүрлі формаларда ұйымдастыру арқылы жүзеге асады. Сонымен модульдік технология төмендегі 5 қадамға байланысты ұйымдастырылады. Модульдің интеграциялау мақсатын анықтау, оқу сабағының типінің логикасына байланысты оқу элементіне бөлу, әр оқу элементінің мақсатын қалыптастыру, әр оқу элементінің мазмұнын анықтау, студентке арналған нұсқаулар мен кеңестерді құрастыру. Оқу жоспары үш түрлі формада дайындалады. Бірінші типті оқу жоспары, оқу жұмыс жоспары, әр студенттің жеке білім траекториясын анықтайтын жеке оқу жоспары. Кредиттік технологияның негізгі ерекшелігі студенттің жеке оқу жоспарының құруында. Студенттің жеке оқу жоспары дегеніміз адвайзердің көмегімен әр оқу жылына берілген форма бойынша әрбір жеке студенттің білім траекториясын айқындауы. Ал адвайзер оқыту барысында білім беру бағдарламасын меңгеруде және оқу траекториясын таңдауға көмек көрсететін студенттердің мамандықтарына сәйкес жетекшілік қызметін атқаратын кафедра оқытушы. Студенттердің өздік жұмыстары. Оқу әдістемелік әдебиеттермен және нұсқаулармен қамтамасыз етілген тест бақылау жұмыстары, рефераттар, шығармалар және есеп түрінде тексерілетін нақты тақырыптар тізімдері бойынша өз бетінше оқуға бөлінген жұмыс. Студенттердің категориясына байланысты ол сөз студенттердің өзіндік жұмыстары және сабақ кестесінде берілген аудиториядан тыс оқытушының басшылығымен студенттердің өздік жұмыстары болып бөлінеді. Кредитті жүйе алғаш рет Америка Құрама Штатында пайда болды. Оның негізін 1870 жылдары Гарвард университетінің президенті белгілі американдық білім қайраткері Чарльз Эллиот салып, кредит сағат ұғымын қоғамға енгізген болатын. Кредиттік оқыту технологиясын пайдалану арқылы оқу үдерісін ұйымдастырудың негізгі міндеттері. Білім көлемін біріздендіру, оқытуды барынша дараландыру үшін жағдай туғызу, білім алушылардың өздік жұмыстарын рөлі мен тиімділігін күшейту, білім алушының оқудағы шынайы жетістіктерін оларды тиімді бақылау рәсімдерін негізінде анықтау болып табылады. Кредит білім алушының оқу жұмыс көлемін өлшейтін сәйкестендірілген бірлігі. Кредиттік оқыту технологиясы білім алушы мен оқытушының оқу жұмыс көлемінің біріздендірілген өлшем бірлігі ретінде кредитті қолдану арқылы білім алушының пәндерді таңдауы және реттілікпен оқуын дербес жоспарлауы негізінде оқыту. Кредиттік оқыту технологиясы не үшін қажет? Ұлттық білім берудің оқу бағдарламаларын халықаралық тану, білім беру ұйымдарының білім алушылары мен оқытушыларының ұтқырлығын, білім беру сапасын арттыру және білім берудің барлық деңгейлерінің сабақтастығын қамтамасыз ету үшін.
кредиттік оқыту технологиясы қажет. Кредиттік оқыту технологиясының негізгі міндеттері білім көлемін біріздендіру, оқытуды барынша дараландыру үшін жағдай туғызу, білім алушылардың өздік жұмыстарының рөлі мен тиімділігін күшейту, білім алушының оқудағы шынайы жетістіктерін оларды тиімді бақылау рәсімдері негізінде анықтау болып табылады. Кредиттік оқытудың негізгі компоненттері: мотивация, басқару іс-әрекеттері, танымдық іс-әрекеттері. Кредиттік оқыту технологиясы бұл білім беру технологиясы. Өз бетімен білім алу деңгейін көтеру және дара негізінде шығармашылық білімді меңгеру, оқу процесін және білім көлемін кредит негізінде есепке алуды, білім беруді таңдап алған траекториясын регламенттеу болып табылады. Кредиттік оқыту технологиясы сыналарды көздейді. Білім алушылар мен оқытушылардың әрбір пән бойынша еңбек шығынын бағалау үшін кредиттер жүйесін енгізу, білім алушылардың жеке оқу жоспарын қалыптастыруға тікелей қатысуын қамтамасыз ететін элективтік пәндердің каталогын енгізілген таңдауы бойынша пәндерді олардың таңдау еркіндігі, білім алушылардың оқытушыларды таңдаудағы еркіндігі, білім алушылардың білім траекториясын таңдауына ықпал ететін эдвайзерлерді оқу үдерісіне тарту, оқытудың интерактивті әдістерін пайдалану, білім беру бағдарламаларын меңгеруде білім алушылардың өздік жұмыстарын жандандыру, оқу үдерісін ұйымдастыруда факультетке және кафедраларға академиялық еркіндік беру, білім беру бағдарламаларын қалыптастыру, оқу үдерісін қағазды және электронды тапсырмалағыштарды, барлық қажетті оқу және әдістемелік материалдармен қамтамасыз ету, білім алушылардың оқудағы жетістіктерін бақылаудың тиімді әдістері, әрбір оқу пәні бойынша білім алушылардың оқудағы жетістіктерін бағалаудың балдық рейтингтік жүйесін пайдалану. Кредиттік жүйемен оқытудың басты ерекшелігі әлемдегі білім берудің ең үздік технологиялық тәжірибелерін қолдана отырып, еліміздегі қажетті мамандарды сапалы дайындап шығару. Мұнда бұрыннан қолданылып жүрген оқытудың әдіс-тәсілдерімен қатар жаңаша көзқарас тұрғысында студенттің ізденуіне, сапалы білім алуына жағдай туғызу қарастырылған. Кредиттік технология атауы студенттердің оқу жұмыстары көлемінің бірыңғайланған өлшеу бірлігін білдіретін кредит сөзінен шыққан. Кредит сөзінің мағынасы сенім, яғни студентке сенім білдіру арқылы оның білімін көтеруіне, өздік ізденісіне, әрбір өтілген тақырыптарда шығармашылықпен меңгеруіне жол ашу. Кредиттік оқыту оқытудың бірізді емес жүйесіне жатады. Оқытудың бірізді емес жүйесі студенттердің белгілі бір деңгейде білім алу процесін жүйелі түрде жекелей жоспарлау мүмкіндігін берілетін оқу процесін ұйымдастыратын тәсіл. Оқытудың кредиттік технологиясының глоссарийі. Академиялық күнтізбе оқу жылына, жылы бойына демалыс күндерін көрсете отырып, оқу және бақылау іс-шараларын практикаларды өткізу күнтізбесі. Білім алушылардың академиялық рейтингі. Қорытынды аттестаттаудың нәтижелері бойынша құрылған білім алушылардың бағдарламалық материалды игеру деңгейінің сандық көрсеткіші. Транскрипт. Кредиттер мен бағаларды әліппен және санмен көрсететін тесті оқыту кезеңінде өтілген пәндердің тізбесі бар белгіленген нысандағы құжат. Пререквизиттер. Оқытылатын пәнді игеру үшін қажетті білім икемділіктері мен дағдыларды қамтитын пәндер. Постреквизиттер. Аталған пәнді оқыту аяқталғанда оларды зерделеу үшін меңгерілген білім икемділіктері мен дағдыларды қажет ететін пәндер. Пәндер бағдарламасы. Силабус. Оқитын пәннің сипаттамасын, мақсаттары мен міндеттерін, оның қысқаша мазмұнын, оның үйрену тақырыбын ұзақтығын, өздік жұмыс тапсырмаларын, кеңес беру уақытын, білім алушылардың білімін тексеру кестесін, оқытушы талаптарын, бағалау өлшемдерін қамтитын оқу бағдарламасы және әдебиеттер тізімі. Эдвайзер. Тиісті мамандық бойынша білім алушының академиялық тәлімгерлерінің қызметін атқаратын оқу траекториясын таңдауына және оқу кезеңінде білім беру бағдарламаларын игеруіне ықпал ететін оқытушы.